Армысыздар? Бүгінгі біздің қозғалатын тақырып коронавирус және Қазақстан. Қазақстан аумағындағы коронавирус індетіне шалдыққан аймақтарды айта кететін болсам. Нұр-Сұлтан қаласында 60 адам, Алматы қаласында 48 адам, Қарағанды қаласында 4 адам, Алматы облысында 1 адам, Ақтөбе облысында 1 адам, Ақмола облысында 1 адам, Жамбыл облысында 3 адам, Солтүстік Қазақстан облысында 1 адам, Шымкент қаласында 2 адам, Атырау облысында 3 адам коронавирус індетімен ауруда. Барлығын қосқанда 124 адам Қазақстан бойынша коронавирус індетімен ауруда. Алайда ең қуаныштысы, қазіргі таңда 2 адам Қазақстан бойынша коронавирус індетінен айығып үйлеріне жіберілген. Біріншісі Алматы қаласының тұрғыны, екіншісі Нұр-Сұлтан қаласының тұрғыны, деп Дәурен Абаевтың өзі айтып кеткен. Осы орайда Қазақстан коронавируспен қалай күресуде деген сұраққа жауап бере кетейін. Қазіргі таңда барлық қоғамдық мекемелер жабылды. Мәдени және де спорттық шаралар тоқтатылды. Экспресс маршруттардағы автобустар саны 20%-ға қысқартылды. Балабақшалар жабылды. Оқушылар мерзімінен тыс демалыстарға жөнелтілді. Жоғарғы оқу орындарындағы студенттер қашықтықтан оқуға ауыстырылды. Ғаламторды дүр сілкіндіріп, 1-2 күннің ішінде барлық әлемге тараған мына суреттер көптеген адамдарды қуанышқа бөледі. Алайда мен сіздерге айтайын, бұл тек қана жалған, яғни фейк ақпарат болып табылады. Коронавирустың халыққа келген зияны өте көп, және де соларды айта кететін болсам. Мектеп оқушылары мен жоғарғы оқу орындарындағы студенттердің ғаламторға тәуелді болуы 2 есеге өсті. Себебі үй жұмыстарын ғаламтор арқылы жіберу арқылы ол адамдар ғаламторға тәуелді болуда. Келесісі, мемлекеттік мекемелерде жұмыс істемейтін және жәрдемақы алмайтын адамдардың ақшасыз қалуына әкеліп отыр. Көптеген ойын-сауық орталықтары мен шағын кәсіптердің құлдырауына әкеліп отыр. Алайда осы орайда біздің мемлекетіміз де бос қарап отырмай, қолдан келген шараларын жасауда. Осындай қиын қыстау сәтте біздің елбасымыз аянбай еңбек етуде. Дәрігерлердің әрі полиция қызметкерлерінің арқасында елдегі тыныштық әрі бірқалыптылық сақталуда. Коронавирусты ақыр заманмен шатастырмаңыздар, себебі бұл әлемге берілген кезекті сынақ. Бұл сынақтан да сүрінбей өтеміз деген ойдамын. Деніміз аман, жұртымыз сау болсын.